Мәжіліс төрағасы Қабибулла Жақыпов Ресейдің қаржылық мониторингі жөніндегі федералды қызметтің басшысы Юрий Чиханшинді қабылдады. Тараптар қос мемлекеттің экономикалық қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселесін талқылады. Төменгі палата спикері қылмыстық жолмен алынған кірістерді заңдастыруға және терроризмді қаржыландыруға қарсы іс-қимыл туралы заңға өзгерістер енгізілетінін айтты. Бұл мемлекеттік аудит пен қаржылық бақылауға қатысты түзетулер болмақ. Өз кезегінде Чиханшин мырза елбасы ұсынған 5 институционалды реформаның Қазақстанның дамыған 30 елдің қатарына кіру жолындағы нақты қадамдардың бірі екенін атап өтті.